Бәріне сәлем, сендермен Зексер. Бүгінгі видеода менің жаңа оформлением туралы сөйлесем. Сол оформлениені кім істеді және қалай істеді? Лайк туралы ұмытпа. Біз видеоны Міне, біздің ойынымыз басталды. Міне, мен бірінші сундукты нетем, облутать етіп жатырмын. Иә, жақсы. Және сенге үлкен рахмет айтам көп лайк жинағандықтан. Иә, менде уже 30 подписчик, ол өте көп болып келеді маған, бірақ ол аз. Иә, бірақ мен әлі дами беремін ғой. Ол дамығанда менде өте де көп подписчик жиналады деп тағы да ойлаймын мен. Міне, осы ойыншыны мен құлата саламын деп ойлағам, жоқ, уақыт жетпеді оған. Оны мен үстінен келемін де, ұра бастаймын, өйткені онда железный нагрудник бар, а железный нагрудник маған өте керек болады. Мен алмамды жеймін де, осы баланың қасына тезірек бара берейін. Осы баланың тезірек қасына барамын да, оны өлтіріп кетемін мен осылай. Оха, жақсы, жақсы. Мен көп адам өлтірдім ойынның басынан, бүкіл көршілерімді өлтіріп кеттім. Өте жақсы. Өзім құлап қаламын деп ойлағам жаңағы секіргеннен, бірақ мен тірі қалдым. Қазір, міне, біздің мында жауларымыз жүгіріп жүр. Екі жауымыз қалды, бір жауымыз ғана қалды. Міне, осы ойыншы, ол мында тұрып қалды. Мен оны жай итере саламын да, жеңіп кетемін. Бүкіліне рахмет, мен жеңдім, үш килл істеп. Ладно, сон видеоның екінші ойынына кеттік. Міне, біздің екінші ойынымыз басталды. Иә, тағы да мен өзіме дизайнер болып келемін. Осы шапканы мен өзім істедім, салынған сурет менің каналымда тұр. Оны бағалаңдар сендер 10 баллдық шкала бойынша, өйткені ол маған өте көп мотивация береді және жақсырақ істей беруге де. Иә, міне, біз мына жақта, біздің ойыншымыз мына жақта тұрып қалды. Оның тез қасына бару керекпіз біз. Ата бер, ата бер, ата бер. Сен атқан маған ешнәрсе істемейді, бірақ мен ұрғаным саған бір нәрсе істейді. Иә, мен оны солай өлтіріп кеттім. Жақсы, тез, тез деп даже айтуға болады. Иә, тағы да мен осы сундукты қарау керекпін. Анда жақсырақ менен ойыншылар бар, киінген жақсырақ. Мына жақтан ешкім келе шыққан жоқ, өйткені үстінен біреу келуі мүмкін. Мен бір рет солай өлтірген осы ойында, осы картада. Міне, ойыншылар анда, 14 хп. Мына жақта маған ешкім келе шыққан жоқ па? Жоқ, ешкім келе шыққан жоқ. Төрт ойыншы қалды әлі, біреуміз төрт бұрышта отырмыз. Тезірек түсіп, мында түсіп, анда екеуі шайқасуға бара жатыр бір бірімен. Мен олардың қастарына бара қояйын. Біреу өлгенде, мен қасына барып келіп, өлтіріп кетемін оларды тез. Оларда 5 хп қалды. Рахмет. Міне, мен осылай жеңіп кеттім, бүкілін өлтіріп кетіп. Әрбір ойында мен үш килл істедім. Енді қоштасуға кеттік. Міне, біздің видео аяқталды. Лайк, подписка, коммент өте мені қуантады. Келесі видеоны мен бір адаммен түсіремін. Кім екенін комментте жаз. Аты адам басталады. Енді видеоны созбай, сау болыңдар.